әділдік іздеген ағайын астанаға ат, артып келіп арызданбай шаруасын жергілікті жерде шешуі керек бірақ бір қатар кемшін тұстарымыз бар елордада өткен мемлекеттік айтаушылар форумында бас прокурор осылай деді Бергасловтың асыловтың сөзінше соттағы істердің көптігіне қарамастан кей 2 екі үш мемлекеттік айыптаушы ғана бар оның үстіне прокурорлар тапшылығы айыптаушылардың жұмысына қосымша кедергі келтіруде ал бірінші маусымнан бастап апелляциядағы істердің қарастырылуы тәртіп өзгеретіндіктен жұмыс тіпті көбейді. қалыптасқан ахуалға байланысты адвокаттар алқасы қорғаушы мен прокурор мәртебесін теңестіруді ұсынды закон о прокуратуре конституционный конституцияда прокурордың мәртебес шоғары, ал адвокат туралы ештеңе айтылмаған келесі мәселе қаржыландыру көптеген қылмыстық істе мемлекет тегін адвокат ұсынатынын білесіздер оларға мемлекет төлейді есептеп қарасақ әр адвокатқа айына 80 мың теңге ғана түседі екен бұл әрине прокурорлардың жалақысынан әлде ғайда төмен